арнайы диалог алаңын құрып жастарды толғандырған проблемаларды сол жерде билік өкілдерінің қатысуымен талқылап тұру жет. екі қолға бір күрекпен қамтылған қыз жігіттерді де назардан тыс қалдырмаған жөн олармен жиі байланыс орнатып жұмыстағы аяқ алысын біліп тұрған маңызды облыстық әкімдік отырысында өңір жетекшісі құмар ақсақалов осындай бірнеше ұсыныс білдірді толығырақ арна тілшісі байболат бектемірұлы баяндайды арыстандай айбатты жолбарыстай қайратты қазіргі таңда солтүстік қазақстан облысында кешегі марғасқа мағжан атамыз жырға қосқан 99 мыңға жуық жас тұрады олардың басым бөлігі елді мекендерде өмір сүріп жатыр бұл жастарды жұмыспен қамту идеяларын қолдау мақсатында елімізде бірнеше бағдарлама жұмыс істейді Дипломен ауылға жасыл елсінді жобалар көпшілікке жақсы таныс соңғы жылдары өзге де бастамалар кең етек жайып келеді с начала года на молодежную практику направлено 433 человека жыл басынан бері өңірімізде жастар тәжірибесінен өтуге 433 адам жіберілді алғашқы жұмыс орны жобасы бойынша 69 қыз жігіт екі қолға бір күрекпен қамтылды ал ұрпақтар келісім шарт аясында 9 жас жұмысқа тұрды облысымызда кәсіпкерлік саласына бет бұрған азаматтар баршылық Бұл мұндай жандарға жалпығыны 315 миллион теңге болатын 63 үш несие берілді сонымен қатар бастау жобасы бойынша 195 миллион теңгенің 340 грант үлестірілді осы орайда көпшілікке әлі танылып үлгермеген ұрпақтар келісім шарты атты тың бастамаға толығырақ тоқталайық бұл пилоттық жоба оның механизмі қарапайым кез келген жас келісім аясында қандай да бір мекемеге немесе өндіріс орнына жақын арада зейнетке шығатын жанның ізбасары ретінде жұмыс тұрады сол жерде өзін жақсы қырынан көрсетсе артынша еңбекпен қамтылады яғни азамат екі қолға бір күрек табады ал қызмет ұсынушы жұмыссы деп қиналмайды это очень хороший механизм бұл өте жақсы механизм бастама міндетті түрде жүзеге асырылып аясы кеңеюі тиіс ол үшін қызмет ұсынушылар арасында ақпараттандыру жұмысын жүргізу қажет әрине қыз жігіттер жұмысқа автоматты түрде қабылданбайды олар өздерін жақсы қырларынан көрсетулері қажет көздерінде от ойнап жүздерінде еңбекке деген құлшыныс байқалса ұжымға қосылады осындай мүмкіндіктер көптіп жасалса туған жерге ту тігетін жастардың да қатары артпақ әйтпесе арамызда өзге жаққа қоныс аударуды көздейтін жандар баршылық қуантарлығы бұл көрсеткіш күннен күнге азайып келеді екен мысалы 2018 мың он сегізінші жуық жас басқа елге немесе басқа облысқа көшіп кетіпті ал биыл теріскейдегі тіркеуден сегіз жүзге тарта адам шыққан бұған қоғамдағы түрлі проблемалар да себеп болуы мүмкін күрмеуі күрделі түйіндерді көпке созбай шешу үшін іске билік өкілдері араласуы керек я яғни қыз жігіттер басшылармен бетпе бет кездесіп көкейдегі мәселені жеткізуі қажет жет. осы орайда құмар ақсақаловтың мынандай ұсынысы бар постоянную площадку для обсуждения молодежных проблем с привык жастар бастамалары орталығында тұрақты түрде жұмыс істейтін диалог алаңын құру қажет деген ұсыныс білдіргім келеді ол жерге билік өкілдері шақырылып өздеріңізді толғандырған проблемалар маңызды мәселелер талқылануы тиіс осындай жаңашылдық пайда болғанын қалаймын өзім мұндай диалог алаңына барып қатарластарыңыздан қойылған сұрақтарға жауап берер едім бастамаларды да талқылар едік еңбекпен қамтылған қыз жігіттермен де үнемі байланыста болып қызметтегі аяқ алысын білу қажет бұл облыс әкімінің екінші ұсынысы егер қандай да бір жас жұмыстан шықса себебін білген толғандырған мәселесіне мән берген маңызды билік пен жастар арасы не неғұрлым жақын болса соғырлым проблемаларда да шешіледі іс жандар кәсіптерінде кенге кеңге бүгінде бизнес вумен зарина Мавлианова мемлекетті қолдаудың арқасында көпке танылып отыр он саусағынан балтамған ару тігіншілікпен году я прошла курсы 2019 жылы жас кәсіпкер жобасы аясында екі апталық курстан өтіп грант егер атандым мемлекеттен берілген ақшаға өзімнің алғашқы тігін машинамды сатып алдым сөйтіп той кейімдерін, ұлттық киімдерді түрлі атрибуттарды мықтап тігуге кірістім ал бұйыл даму қорының 5 миллион теңгелік грантын ұтып алдым өндірісті одан әрі кеңейткім келет. болашақта жаңа жұмыс орындарын ашуды жоспарлап отырмын бүгінде бірнеше адамға жатырмыз жиын соңында құмар ақсақалов бейінді басқарма мен аудан қала әкімдеріне ұрпақтар келісімшарты жобасын жүзеге асыру үшін қызмет берушілер арасында іріктеу жүргізуді тапсарды. баспана жастардың басты проблемаларының бірі қыз жігіттерді тұрғын үймен қамту үшін өңір жетекшісі орынбасары сәтжан аблалиев пен отбасы банкінің жергілікті филиалының директорына бірлесе жұмыс істеп тиімді ұсыныс білдіруді жүктеді байболат бектемірұлы михаил казначеев муниципалдық телеарна